Көрерменнің көзайымына айналған Білімхай, яғни білім шыңы жобасының екінші маусымына барлық аудан мен облыс орталығындағы мектептердің жоғары сынып оқушыларынан құралған 16 команда қатысты. Бұл топтар аудандық, қалалық кезеңдерде алдан көрініп, телевизиялық байқауға жолдама алғандар. Әр командада 4 ойыншыдан болды. Бәсібек бәсекені төл арна облыстық білім басқармасымен бірлесе ұйымдастырды. Өткен жылы балалар жылы аясында Білім басқармасы Ажайық телеарнасымен бірге бірінші рет Білімхай, яғни білім шыңы зияткерлік додасы жобасын бастаған болатын. Оқушылардың дайындығына өткен жылмен салыстырғанда жаман емес, жоғарғы деңгейде жақсы көрсеткіш көрсетіп отырған, өздерінің білімдерін жақсы көрсетіп отырған аудандарымыз да бар, мектептеріміз де бар. Оқушылардың әрине әттеген ай деген түстеген жерлері де бар. Бұл жерде тек қана мектеп бағдарламасы емес, балалар одан да қосымша өзінің білімін кеңірек көрсетіп, барлық жан-жақты әр түрлі саладан, өнерден, білімден, спорттан өздерінің өнерлерін, яғни білімдерін көрсету бағытында дайындалып келді. Екінші маусымда да ереже өзгерген жоқ. Озғойлы өрендер әр ойында 3 кезең бойынша өзара мықтыны анықтады. Білім марафоны бөлімінде әр топқа мектеп бағдарламасынан алынған 12 сұрақтан қойылды. Электр зарядтарын өткізбейтін заттар. Электр зарядтарын өткізбейтін заттар. Диэлектриктер. Дұрыс. Неологизмдер деген не? Неологизм. Тілге жаңадан енгізілген сөздер. Дұрыс, жаңа сөздер. Аспан сферасының ең биік нүктесі. Зенит. Дұрыс. Аламан бөлімінде қатысушылар тұлғалар, ұлттық құндылық, сәулет өнері және терминология тақырыптары бойынша білім деңгейін байқатты. Оқушылардың ойтаным көкжиегін кеңейту мақсатында әлем тарихы, әйгілі тұлғалар мен көрнекті орындарға қатысты сауалдар қойылды. 1925 жылы Қызылорда қаласында ашылған театрдың негізін қалаушылардың бірі шетелде өнер көрсеткен тұңғыш қазақ әншісі, мінекей 50 ұпайды иеленіп алатын толық мүмкіндіктеріңіз бар сияқты. 1925 жылы Қызылорда қаласында ашылған театрдың негізін қалаушылардың бірі шетелде өнер көрсеткен тұңғыш қазақ әншісі ол Әміре Қашаубаев. Әрине, Әміре Қашаубаев, 50 ұпай қоржындарыңызда. Сырсандық тобы, қай ұяшықты таңдаймыз? Сәулет өнері 50. Сәулет өнері 50. Экранға зер салыңыздар. Қаланың қақ ортасында орналасқан ерекше ғимарат. Оның салынғанына 130 жылдан астам уақыт өтті. Сәні мен сәулеті келіскен мешіт бүгінде 19-шы ғасырдың тарихи ескерткіші ретінде мұражайға айналған. Көне ғимараттың басты ерекшелігі Қытай үлгісінде салынуында. Бұл мешіт қай қалада орналасқан? Бұл мешіт Жаркент қаласында орналасқан. Бәрекелді, білмейтіндеріңіз жоқ екен. Өте жақсы, 50 ұпайды еншіледіңіздер. Құтты болсын. Эрудит бөлімінің шартына сәйкес ойыншылар жұмбақ шешіп, мақал-мәтелдің екінші жартысын тапты. Қазақ кинофильмдерін қаншалықты көретінін байқатты. Ол кім, бұл не ұяшығын таңдай отырып, қызықты сұрақтарға жауап іздеді. Ол кім, бұл не үш? Үш. Ол Оралхан Бөкейдің хикаясына арқау болған өсімдік. Көркем шығармаларда күннің гүлі деп те аталады. Қай өсімдік? Күнбағыс. Әрине, күнбағыс. Күннің гүлі деп те аталады. Бастысы оқушылардың зияткерлік қабілеті сыналды. Интеллектуалды ойын болғандықтан біз әртүрлі бағыттардан өзіміздің ойымызды шыңдадық. Осы сайысқа біз жақсы дайындалып келдік. Барлық қатысушылар да өте жақсы дайындалған осы додаға. Бізде осал емес біз әрине.
Расмен де, білім шыңы байқауында бақ сынаған оқушылардың осалы жоқ, әрі қай-қайсысы да жеңімпаз. Өйткені мұндай бәйгеде аты озғанда олжалы, қалғанда олжалы. Ең маңыздысы, жас өрендер жаңа достар тапты, білім көкжиегін кеңейтті. Шәкірттерді шыңдап, оларға жан-жақты көмек көрсете білген жетекшілердің еңбегі зор. Олар оқушылармен бірге уайымдап, бірге қуанды. Доданың көрермен көзайымын айналып, аясы кеңейе түсті. Оған дәлел, ауыл мектептерінде тұрақты түрде ұйымдастырыла бастады. Білімпай зияткерлік додасы балалардың интеллектуалдық деңгейінің дамуына және зейіндерінің шоғырлануына, сонымен қатар әртүрлі таным түсініктерінің кеңеюіне өзінің бір септігін тигізеді деп ойлаймыз. Білімпай зияткерлік додасы біздің мектебімізде әр апта сайын ұйымдастырылуда. Жалпы бұл білімпай зияткерлік додасының біздің мектебімізде ұйымдастырылуының негізгі себебі былтырғы жолы осы зияткерлік додада үшінші орын алған болатынбыз. Сайыс болғасын, әттегенай мен бәрекелдісі қатар жүретіні түсінікті. Алыс сапардан немесе жәрменкеден қайтып оралған адам өзінің жақын туыстары мен көршілеріне әр түрлі сыйлықтар ала келетін болған. Бұл әдет құрып қалай аталады? Алыс сапардан немесе жәрменкеден қайтып оралған адам өзінің жақын туыстары мен көршілеріне әр түрлі сыйлықтар ала келетін болған. Бұл әдет құрып қалай аталады? Уақыт аяқталды. Сарқыт. Жауап дұрыс емес. Қонақ кәде. Дұрысы базарлық. Әттең, әттең. Біліп тұрған сұрақтарыңызға жауап беремі қалып отырсыздар. Лондон олимпиадасында Баркер кубогын қанжығасына байлаған боксшы. Серік Сапиев. Бәрекелді, Серік Сапиев. 10 ұпай еншілеріңізде. Интеллект тобы. Ұлттық құндылық 10. Ұлттық құндылық 10. Бұл аңшылар үшін өте қызықты сәттердің бірі. Қыстың тынық күні ұлпа қар жерге түскенде жүрген аңның ізі тайға таңба басқандай анық көрініп жатады. Аңшылар бұл күнді асыға күтеді. Қандай дәстүр? Қансонар. Бәрекелді, Қансонар. Қансонарда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар аңдығанға. Сырсандық. Терминология 10. Терминология 10. Ақпараттың атаулы бірлігі. Ақпараттың атаулы бірлігі. Бит. Жауап. Дұрыс емес. Ақпараттың атаулы бірлігі. Байт. Өлшем бірлігін сұраған жоқпыз. Дұрыс жауабы файл. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда демекші, ширек финалға шыққан 8 команда тағы бір айналымнан соң 2 есе қысқарды. Жартылай финалда 4 топ қорытынды кезеңнің жолдамасына таласты. Атамекен өнер ордасында өткен финалдық ойын сырсандық және интеллект тобының арасында өрбіді. Біз дарынды балаларға арналған Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11-ші облыстық мамандандырылған мектеп-лицей-интернатының оқушыларымыз. Топ ішіндегі достық пен сыйластықты дәріптей отырып, Сәкен бабамыздың достық туралы өлеңін негізге алып, топ атын сырсандық деп қойдық. Сырсандықты ашып қара сырласын, сын пернені басып қара жырласын. Топтың аты интеллект, қандай сынақ болса дағы беріспе, әр қашанда үміткеріміз жеңіске. Тартысты ойынды облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов
білім саласының ардагерлері, педагогтар мен мектеп оқушылары тамашалады. Аймақ басшысының орынбасары мұндай жобалардың маңыздылығына тоқталды. Керемет көздер жанып тұрған жастар, оқушыларымыз көңіл толып отыр. Мына жерде отырған ардагерлеріңіз де мен бірге біздер мына залда отырып, сіздердің әр түрлі мына марафон, білім марафонында, аламанда, мына эрудит турларындағы керемет өнерлеріңізді көрдік. Әсіресе балаларымыздың тек қана Қазақстан емес, әлемдік деңгейдегі тарих пен өнердің салт-дәстүрінен бойларына сіңдірген жан-жақтылығын көріп біздер қуанып отырмыз. Сондықтан да балаларымыз әрдайым осындай жан-жақты болсын, білім шыңдарын бағындыра берсін. Сайыс қорытындысында Тұңғыштар мекенінің өкілеген үміттері ұшқын тобы дипломант атанып, облыс әкімінің және ұйымдастырушылардың алғыс хатын иеленді. Сондай-ақ әр ойыншыға оқушы сөмкесі табысталды. Облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған ақпараттық технологиялар мектеп-лицей интернатының намысын қорғаған бұрымдылар Дария тобы жүлделі 3-ші орынды иеленді. Орал қаласындағы нөмірі 41-ші мектеп-лицей шәкірттерден құралған интеллект тобы 2-ші орыннан көрінді. Келер жылы ғасыр тойын атап өтетін дарынды балаларға арналған Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11-ші облыстық мамандандырылған мектеп-лицей интернатының сырсандық тобы жеңіс тұғырына көтерілді. Топ мүшелерінің әрқайсысына 200 000 теңгенің сертификаты табысталды.